Ал Азербайджанда бала асырап алу электронды жүйе арқылы жүргізілетін болады. Балалар үйінен бүлдіршіндерді қамқорлыққа алғысы келетіндер арнайы порталда тексеруден өтуі тиіс. Соңғы дерекке қарағанда қазір 100-ден астам өтініш тіркелген. Олардың арасында шетелдіктер де бар. Азербайджанда бала асырап алудың жаңа моделі бұған дейін болған келеңсіз оқиғаларды азайтуға бағытталған. Балаларды қамқорлыққа алғысы келген отбасылар алдымен арнайы сайтта тексеруден өтеді. Осы арқылы лайықты жанұялар анықталып, шараның ашықтығы қамтамасыз етіледі. Баланы асырап алу істері қарашаның бірінен бастап еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігіне берілген. Бұл салада реформалар жүргізіліп, жаңа жүйе енгізілді. Оның артықшылығы қамқорлықтан айырылған балалар мен оларды асырап алғысы келетін жандардың бірыңғай электрондық есебін жүргізуінде. Қазір бала асырап алу бойынша жаңа заң жобасы парламенттің қарауына берілген. Бірақ министрлік осымен бірге оларды қамқорлыққа алғысы келетін отбасыларды тексеруге арналған портал ашқан. Онда азаматтардың өтініштері тіркеледі. Біздің жүйе бала асырап алғысы келетін азаматтар туралы ақпаратты өзі іздеп табады. Тексеруден кейін олар тіркеліп келесі кезеңге өтеді. Біз олардың баспанасы бар жоғын қарап, сұхбат өткіземіз. Онда бұл азаматтар мен олардың таныстарының балаға деген көзқарасы сараланады. Сынақтан өткен ата-аналарға бір айлық тренинг ұйымдастырылып, олардың міндеттері баламен қарым-қатынасы түсіндіріледі. Осындай процестен кейін ғана өтініш берушілер балалармен кездесе алады. Әзербайжанда бала асырап алғысы келетін шетелдік азаматтарға да осындай тәртіп қолданылады. Ғани Мұқаш, Шафа Калиева, Айгүн Гасан, Хабар 24, Әзербайжан, Баку.